Іле-Алатау ұлттық паркінде заңсыз аң аулайтындар азаймай тұр. Мемлекет қорғауындағы аумақта жыл басынан бері 3 қылмыстық іс қозғалыпты. Бұл өткен жылмен салыстырғанда көп дейді мамандар. Мәселе төңірегінде ой бөлісу үшін студиямен тікелей байланысқа ұлттық парктің эколог ағартушысы Самал Әбілеваны қосайық. Самал Нарымбайқызы, енді аң құс пен өсімдіктерді қорғау үшін қандай шаралар қолға алынады? Қанша маман жұмыс істеп жатыр бұл бағытта қазір? Іле-Алатау мемлекеттік ұлттық табиғи паркында 350-ден астам инспектор қызметкерлер жұмыс атқарады. Ол кісілердің негізгі атқаратын міндеті ұлттық парктің және табиғатын қорғау, молайту және осы браконьерлік қастандық жасайтын осы адамдардан қорғау болып келеді. Енді осы өткен жыл мен биылғы жылдардың аралығында жаңа 200-ден астам әкімшілік құқық бұзушылық болды. Оның ішінде жаңағы заңсыз шөп шабу сияқты, және де заңсыз мал жаю, дәрілік өсімдіктерді заңсыз жинау деген сияқты осындай әкімшілік құқық бұзушылықтар тіркелді. Бұндай әкімшілік құқық бұзушылар жылы 370-ші бап бойынша жаңағы жазаға тартылады. Және де қылмыстық кодекс бойынша да жаңағы екі құқық бұзушылық тіркелді. Оның жаңағы біреуі жаңағы елікті ату және жабайы шошқаны ату болып жаңағы неге тіркелді. Қазіргі таңда осы жарты жылдың өзінде ұлттық парк аумағында үш қылмыстық іс тіркелді. Оның жаңағы екеуі елікті және жабайы шошқаны тұзақ арқылы ұстау болып тіркелді. Ұлттық паркке Самал ханым жыл басынан бері 344 турист келіпті. Енді осы туризмді дамыту үшін қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Алдағы жоспарлар қандай? Айтып кетсеңіз. Ұлттық парк аумағында экологиялық туризмді дамыту мақсатында туристік соқпақтарға қосымша абаттандыру жұмыстары күшейтіліп, алдағы жоспарда бар күшейтілу. Және ұлттық парктің аумағында 43 туристік соқпақтар бар. Осы соқпақтардың негізгісі біздің осы медеу филиалы үлкен Алматы орманшылығында орналасқан соқпақтар. Ол жаңа айулы шатқалында орналасқан мыңкөз соқпағы. Осы жерлерге туристер өте көп келіп, қызығушылық танытады. Және де туристердің де әр түрлісі болады. Жаңа артынан жинамай кететін, қоқыстарын жаңа қоқыс жәшіктеріне апарып тастамай, кез келген жерге шашып кететін. Енді біздің инспектор қызметкерлердің де атқаратын тағы да бір қызметінің бірі, негізгі қызмет деп те айтсақ болады. Осы қоршаған ортаны қорғау және қоқыстан тазарту болғандықтан осы жаңағы жауапсыз деп айтсақ та болады, жауапсыз демалушылардың артын тазалау. Осы биылғы таңның өзінде де осы 2021-мен қосылғанда қазіргі уақытының ішінде жаңағы 344 мыңға жуық, жаңағы тоннаға жуық жаңағы қоқыстар уже жиналды. Жақсы, рахмет Самал ханым, тікелей байланысқа шығып, ақпар бөліскеніңіз үшін. Құрметті көрермен, бізбен тікелей байланысқа қосылған Іле-Алатау мемлекеттік ұлттық табиғи паркінің эколог ағартушысы Самал Әбілева болатын.